Радуга серіктестігінің азық-түлік өндірісі фабрикасы 3 цехтан тұрады. Оның ең ірісінің өзі бірнеше учаскеге бөлінген. Бұл жерде жүгері таяқшалары өндіріледі, жармамен ұн қапталады. Тез дайындалатын кеспелерге арналып, тұздықтар мен дәмдеуіштер шығарылады. Іске 100-ге тарта адам тартылған. Жұмыс барысын меңгеруші Наталья Тагильцева жіті бақылайды. Пришла я сюда в 2018 году. Кәсіпорынға 2018 жылы келдім. Әуелде технолог болып еңбек еттім. Қазіргі таңда фабриканың менгерушісі қызметін атқарам. 9 учаскені бақылаймын. Мұнда жайлы жағдай жасалған. Серіктестік басшылығы қызметкерлерді тасымалдайтын автобус таусында. Фабриканың жұмысына жыл артқан сайын қарқын қосылуда. Өнімдеріне тұтынушылар тарапынан да сұраныс көбеюде. Сол себепті өндіріс орны жаңа жабдықтарды алу арқылы жылдық қуаттылықты ұлғайтып жатыр. Мәселен, өткен жылы цехқа попкорн түсіруге арналған үлкен қазандық қойылған. По проектной мощности. Сухие завтраки. Күнделікті 4800 тонна құрғақ таңғы ас өнімін және 2400 тонна жүгері таяқшаларын өндіреміз. Сондай-ақ 12 тонна ұн мен 6 тонна жарма оралады. Жалпы фабрикадағы жұмыс қарқыны қызу, тұралап қалу жоқ. Алдағы уақытта Радуга серіктестігінің азық-түлік өндірісі фабрикасында жаңа желіні іске қосу жоспарланып отыр. Жалпы өткен жылы бұл компания үшін сәтті аяқталыпты. Барлық жоспарлар орындалған. Общий объем реализации товаров компании составил 25 миллиардов в 2022 год. Өткен жылы серіктестік 25 миллиард теңгенің өнімін саудалады. Кәсіпорын аумағында 15 мың тоннадан астам тауар өндірілді. 2022 жылы құрылыс материалдары қымбаттап кетсе де, соған қарамастан инвестициялық жобаларды тоқтатпадық. Өткен жылы санитарлық гигиеналық қағаз жасауға арналған нысанның құрылысын аяқтадық. Алдағы уақытта компания жұмысшыларының жағдайын одан әрі жақсартып, жастарды оқытып, шеберлігін шыңдауға мүмкіндік жасамақ. Бескөлде Радугаға сенімді басқаруға берілген колледж бар. Өткен жылы мекемені 17 студент тәмамдаған. Барлығы да жұмыспен қамтылыпты. Қазіргі таңда компанияда 1600-ден астам адам тер төгеді. Оның 500-ден астамы Петропавлда. Қалғаны серіктестіктің басқа облыстағы филиалдарында еңбек етуде. Алдияр Айтбаев, Азамат Баймұқан, МТРК.